Қайырлы күн баршаңызға. Бүгін сіздермен песочный пирог дайындайтын боламыз. Видеоның соңына дейін қараңыздар. Ең алдымен бізге ұн керек болады. 400 грамм ұнды ситадан өткізіп аламыз. Және де үстіне 200 грамм мұздатқышта қатырылған сары майды үккіштен өткіземіз. Бәрін біркелкі қылып, крошка болғанша араластырамыз. Араластырып болған соң үстіне қантты саламыз. Және де жарты шайға сұқ тұз, 10 грамм қосқыш, 10 грамм ванилин немесе ванильді қант қосамыз. Барлығын жақсылап араластырамыз. Араластырып болған соң үстіне бір жұмыртқа қосамыз. Одан кейін қаймамызды қосып, қамырды араластырамыз. Бірінші шанышқымен, одан соң қолмен араластырып аламыз. Басында бірікпейді. Жаймендеп сармай еріп, қамырымыз біркелкі болып бірігеді. Одан кейін пакетке салып қоямыз. Енді салмасын дайындайтын боламыз. Бізге ең бірінші сүзбе керек. Сүзбенің 9%-ын аламыз. Одан соң үстіне қантты саламыз, ванилинді қосамыз, және де жұмыртқа қосамыз. Жұмыртқаның біреуін түгелімен, біреуін сарысын ғана қосамыз. Бәрін араластырып аламыз. Егер де салмамыз сұйықтау болса, бір шайға соқ немесе манка қосуға болады. Салмамыз дайын. Енді қамырымыздың 4-ші бөлігін алып қоямыз да, қамырға ұн сеуіп жаямыз. Қалыңдығы 4-5 мм, диаметрі 33-35 см болуы керек. Қамырымызды жайып алған соң, форма арқылы дөңгелектеп аламыз. Дөңгелектің жанын пышақпен кесіп 1,5-2 см-дей қылып аламыз. Сағаттың тіліндей қайырамыз. Қайырып болған соң, қамырымызды формамызға орналастырып аламыз. Формамызға орналастырып болған соң, жаңағы дайындаған салмамызды салатын боламыз. Жаңағы қалған қамырымызбен бетін әсемдейміз. Әсемдегеннен кейін бетіне қалған жұмыртқаның сарысын жағамыз. Пирогты қыздырылған пеште 180 градуста 45-50 минутқа қойып пісіріп аламыз. Мінекей песочный пирогымыз дайын. Егер де видео ұнаса, арнама тіркеліп, видео лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыз. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.